Жамбыл облысындағы жарылыс салдарынан діттеген жеріне жете алмай, орта жолда қалған жолаушылар бұл. Тура Голливуд фильміндегі «Ақыр заман» бейнесіндегі кадрларға пара-пар. Мына видеоларды жолаушылар өздері біздің редакцияға жіберді. Айтуларынша жүздеген азамат жарты тәулік шығанақта, бір сағат Луговойда, тіпті Ақшолақ елді мекенінде екі сағат бойы ашық аспан астында аялдап тұр екен. Биліктегілер төтенше жайт кесірінен өңірді басып өтетін бірнеше пойызды тоқтатып тастаған еді. Енді теміржол қозғалысы қашан реттеледі, жоспары бұзылған жолаушылар не істейді? Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері Жамбылдағы жағдайға қатысты соңғы мәліметтерді назарларыңызға ұсынуға дайын. Арма Алталаш тікелей эфирде. Басты жаңалықтар студияда Қайырбек Баймырза әуелі. Жарылыстан жазын болғандардың саны артты. Ауыр жараланғандардың жағдайлары тұрақталар емес. Үсті-түссіз жоғалып кеткендер табылмай жатыр. Звондасақ телефон бәрі отключен. Аман болсын, болды, сол. Дүние мүлкін тастап жан жаққа қашқандар үйлеріне оралуда. Қауіпті ошаққа бару қаншалықты қауіпсіз, қазіргі ахуал жайында сәлден соң. Шұғыл жиын президент төтенше жайтта мұқият тергеп, кінәлілерді жазалауды тапсырды. Мен отставка беремін, отставканы сұраймын. Арыс жарылысынан кейін қатаң сөгіс алып құтылған қорғаныс министрі бұл жолы отставкаға кетуге дайынмын деді. Ауғанстан тынышталмай тұр. Кабул әуежайында екі рет жарылыс болып, салдарынан жүзге жуық адам көз жұмды. Қарулы қақтығыс аймағындағы этникалық қазақтар қашан елге оралатын болды. Тағы бір жүлде Токио төрінде өтіп жатқан паралимпиада ойындарында дзюдошы Сариев күміс медаль иеленді. Спорт жаңалықтарын хабарымызда ұсынамыз. Жамбылдағы жарылыстан қаза тапқандардың саны артып барады. Соңғы мәліметке сенсек, төтенше жағдай салдарынан 9 адам қаза тапқан. Қорқыныштысы, бұл қара тізім әлі толығы мүмкін, өйткені төтеншеліктер тағы бірнеше адамды әлі жанұшыра іздестіріп жатыр. Кешелі бері ахуалды кірпік қақпай бақылап отырған әріптесім Саят Ермек күнгейдегі ахуалға қатысты соңғы деректермен бөлісуге дайын. Саят, көз жұмғандардың есім сойы белгілі ме? Сіз эфирдесіз. Рахмет, Қайырбек. Жазым болған 9 азаматтың тек 5-еуінің есімі бізге белгілі. Арман Қапезов, Марат Мешібай, Руслан Жамболатов, Оразбек Дәлібаев және Еркін Нәдірбеков. Қалған 4 марқұмның жеке басы әлі анықталмаған. Соған қарағанда денелері адам танымастай күйіп кеткен болуы керек. Дәл қазір төтенше жағдайлар министрлігінің ресми комментарийіне назар қояйық. 9 адам қаза тапты. Оның ішінде Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің де қызметкерлері бар. Сондай-ақ оның ішінде әскери бөлімше қызметкерлері, әскери күзет және әскери прокуратура қызметкерлері де бар. Қазіргі таңда тағы екі адамды іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал жараланғандар саны түстігі ақпар бойынша 90-нан асып кетті. Оны қатардағы тұрғындар, қалғандары әскерилер мен құтқарушылар. Айтпақшы, жаба шеккендердің жағдайын бүгін министр Цой біліп келді. Тараздық ақ халаттылардың сөзіне сенсек, тәнін қатты күйік шалып, ауыр халде жатқандар бар. Бесеуі жансақтау бөлімінде. Олардың бәрін жағдайы бір қалыпты. Реанимацияда жатқанның екі науқастың жағдайы кішкене ауырлау, қалған жатқан науқастардың бәрінің жағдайы жаман емес. Осы жерге қаза тапқандар бар ма? Жоқ, қаза тапқандар жоқ. Жойқын жарылыс Жамбылдың Байзақ ауданындағы 28349 әскери бөлімінде болды. Кешкі жетілерде мұндағы оқ дәрі қоймасынан от шығып, арты күшті дүмпуге ұласты. Қорғаныс министріне сенсек, 10-нан астам снаряд жарылған. Кешірек қоймада тұрған оқ дәрінің бір бөлігі Арыс қаласындағы апаттан кейін осында көшірілгені де әшкере болды. Өрттің себебіне келер болсақ, жалынның неден шыққаны нақты белгісіз, алайда жарылыс тротил деп аталатын жарылғыштың тұтануынан болды деген болжам бар. Бірақ бұл тек болжам ғана. Бүгінгі брифингте айтпақшы Ермек Баев Мырза тағы бірнеше нұсқаны айтты, тіпті бәз біреу әдейі тұтатқан болуы мүмкін деді. Тыңдайық. 26 тамызда сағат 18:45-те инженерлік оқ-дәрілер базасында қоймалардың бірі өртенді. Өртті ауыздықтауға әскери бөлімнің өрт сөндіру қолбасшылығы дереу кірісті. Әскери бөлімнің кезекшісі оңтүстік қолбасшылығы басқармасының жедел кезекшісін және Байзақ ауданының төтенше жағдайлар бөлімін дереу хабардар еткен. Бірінші кезеңде өртті оқшаулау үшін барлығы 500-ге жуық адам жұмылдырылды. Содан кейін олардың санын 1000-ға дейін арттырдық. 31 бірлік әскери техника тартылды. Өрт сөндірушілердің күш-жігеріне қарамастан бір
сағат өткен соң алғашқа жарылыс. Нем құрайлылық пен диверсияны жоққа шығармаймыз. Бұл фразаны Ермекбаев осыдан 2 жыл бұрын Арыстағы жарылыс кезінде де айтқан еді. Алайда халықтың қабырғасын қайыстырған сол трагедиядан қорғанысқа жауапты шенді сабақ алмаған сияқты. Қайырбек. Саят, 2 жыл бұрын Арыста болған жарылыс жайы бүгін президент өткізген шұғыл жиналыста да көтерілді. Жиын барысында қару-жара қоймаларында әлі де шешілмеген түйінді мәселелердің бар екенін құзырлылар мойындап отыр. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев бас прокуратура мен ішкі істер министрлігіне Жамбыл облысындағы жарылыстардың себебін жан-жақты тергеп тексеруді әрі кінәлілерді жазалауды тапсырды. Оған қоса жарылыс салдарынан көз жұмғандар мен жарақат алғандардың отбасыларына қолдау көрсетілетіні белгілі болды, бірақ қаржылық көмектің нақты көлемі әлі айтылмады. Жалпы шұғыл жиналыста тағы не айтылды, оны қазір бізбен тікелей байланыста тұрған әріптесім Нұрғанат Омарұлы баяндайды. Нұрғанат, сонымен тұрғындардың тұрмысы қашан қалыпқа келеді? Нұрғанат, эфирдесіз. Рахмет. Бейбіт күндегі бейнеттің салдарын жойып, Жамбыл облысы тұрғындарының тұрмысын қалыпты жағдайға көшіру үшін арнайы мемлекеттік комиссия құрылды. Оған басшылық жасайтын премьер-министрдің орынбасары Роман Склярға президент түйдек-түйдек тапсырма жүктеді. Қаза болған азаматтардың отбасын әлеуметтік қорғау және зардап шеккен тұрғындарға көмек көрсету үшін барлық қажетті шаралар қабылдансын. Бұл мәселе премьер-министрге Асқар Ұзақбайұлына тапсырылады. Үшінші, денсаулық сақтау министрлігі төтенше оқиға салдарынан жарақат алған азаматтарға жан-жақты медициналық көмек көрсетуді ұйымдастырсын. Шұғыл жиналыста 2 жыл бұрын Арыста болған жарылыс жайы тағы көтеріліп, қару-жарақ қоймаларында әлі де шешілмеген түйінді мәселелердің бар екені айтылды. Сондықтан болған апат салдарының себебін тергеуге ерекше көңіл бөлу тапсырылды. Ал қауіпті аймақтардағы қараусыз қалған мүліктің тоналмауын қадағалап, қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін ішкі істер министрлігінің басты міндеті екенін президент Ерлан Тұрғымбаевқа шегелеп тұрып ескертті. Ішкі істер министрлігі мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, қоғамдық тәртіпті, азаматтардың қауіпсіздігі мен дүние мүлкінің сақталуын қамтамасыз ету үшін кешенді шаралар қабылдасын. Осылайша айдың күннің аманында Арыстай азаматтарынан айырылған отбасыларға мемлекет тарапынан қолдау білдірілетін болды. Әзірге қайтыс болғандар мен жарақат алғандарға қанша қаржыдан берілетіні белгісіз. Мұны президент пәрменімен жасақталған комиссия анықтайтын болады. Мендегі бар ақпарат осы. Қайырбек, сөз өзіңізде. Түсінікті, маңызды мәліметтеріңізге рахмет. Қаперге салайын, бізбен байланыста болған Нұрғанат Омарұлы. Президенттің ұрылардың түспеуін бақылауды қатаң тапсыруы тегін емес. Өйткені Тараз маңындағы жарылыстардан кейін белгісіз біреулер жол бойындағы кафелерді тонап кеткен анықталды. Ұрылар жарылыс болған әскери бөлімнен 500 метр жерде орналасқан мейрамханадағы құнды заттар мен жиһазды ғана емес, азық-түлікті де түнгі мезгілде қолды қылған. Әзірге шығынның көлемін есептеп үлгермедік дейді, ал мейрамхана қожайыны төтенше жағдай болмай тұрып, банктен несие алып, жаңа шайхана салған айтып отыр. Оның өзі де қазір қирап тұр. Іскерлердің және айқайы жазылған роликті айна қатесіз назарларыңызға ұсынамыз. Вот это то, что осталось с маленького кафе. А это новая чайхана была. Баллонлары марша кетсе, баллоны закрылсе, водика қолыз не жолы ғой. Жарылынан жарылмайды да тұрады. Жалпы Жамбылдағы қазіргі ахуал біртіндеп оңалып келеді. Жарылыстан әбден зәресі ұшып, үйлерін тастап, жан жаққа қашқандары да, жаппай эвакуацияланғандары да өз үйлеріне оралып жатыр. Арнайы бөлінген орындарда қазір 60 тұрғын қалған көрінеді. Жамбыл облысының әкімі Сапарбаев болса, оқ шайттан қаза тапқандардың үйлеріне кіріп шықты. Өңір басшысы өтемақы берілетінін нықтады. Бұл тұста екінші мәселе де шыға келді. Апат болған аймақта көлік қозғалысы тоқтатылып, кешелі бері пойыздың жүруіне тыйым салынды. Тараздың вокзалында 200-ге жуық жолаушы жолынан қалып, діттеген жеріне жете алмаған. Одан бөлек ен далада аялдап қалғандары қаншама. Уақыты мен ақшасын жоғалтқан жолаушылардың жайын Мерей Байет айтып бермек, ол дәл қазір сол Жамбыл облысына тікелей байланысқа шығады. Мерей, мәселені жергілікті билік шеше алмай отыр ма? Халық неге соншалықты ашулы? Назарымыз сізде.
Кеш қайырлы болсын, Қайырбек, жергілікті билік жұмыс істемей жатыр деуге келмейді. Олар 15 автобуспен жолынан қалған жолаушыларды Тараздан Ақыртөбе станциясына ол жақтан бері қарсы бағытта келе жатқандарды алып келуде. Содан кейін олар осы арада тоқтаған пойыздарға мініп сапарын жалғастыруда. Бірақ бұл процесс өте ұзақ жүріп жатқан көрінеді, себебі кеше кешке келген жолаушылар әлі де үйлеріне аттанбаған. Астанаға қарындасым шығарып салып атырмын. Мен соны қаз билет алғанмын, не пойыз жоқ, не сол үшін қай уақытта келетін білмейді. Автобусқа отыр дейді, қандай автобусқа қай қабыратын білмейді. Күтіңдер дейді, күтіңдер. Күтіп жүрміз ғой. Күтетін жер жоқ, вокзал ремонт. Залда ожидание вообще. Азан түннен бері адамдар аш отыр әлі. Тамақ ішпеген, су ішпеген, вообще автобус жоқ. Көлеңке жоқ, күн, ремонт, шаң-тозан. Вокзал қызметкерлері осындай жағдайға амалсыздан тап болғандарын айтып түсіндіруге тырысуда. Олардың сөзінше, расымен де оқыс оқиғаға байланысты Алматы, Түркістан, Алматы, Сарыға, Шымкент, Алматы сынды осы араны басып өтетін бағыттар бір тәулікке кейінге шегеріліпті. Дегенмен қытыжы жолаушылар қаласа билет құнын қайтаруды да құптауда. Осы арада эвакуацияланған тұрғындардың да жайын айта кетейін. Бастапқыда үшеу болған мекеменің қазір біреуінде ғана қауіпті аймақ тұрғындары тұрып жатыр. Олардың саны небәрі 26 адам, қалғандары туған туыстары мен тамыр таныстарының үйіне кеткен көрінеді. Автобус, пожарный автобус, мы где-то были, киевские какие-то, митипки. Каждый жахсы, бер, жахсы, рахмет, я. Да, рахмет, вот колледж до местный, где я митипки, да, рахмет, я. Осы, это харасватыр, это амашлык болсын, бәрі жақта. Жалпы Жамбылдағы қазіргі ахуал біртіндеп оңалып келеді, бірақ жойқын жарылыстан қаза тапқандар саны өсіп отыр. Олардың саны 9, одан бөлек 4 адам іс-түссіз жоғалғандар қатарында. Қайырбек, мендегі ақпарат осы. Я, Мирей, жойқын жарылыстың жай жапсары анықталып жатқанда, біз сол қоймада қандай жарылғы заттардың болғанын анықтауға тырыстық. Айтпақша, дәл осы оқ дәрілерді сақтайтын жедел түрде екі әскери қойма салыну керек деп тапсырма берген Нұрлан Ермекбаев. Жалпы ресми орган бұл әскери снарядтар емес, инженерлік оқ дәрілер дейді. Айтуларынша, жарылғыш заттардың фрагменттері сынып түскен бөліктері ұшпайдымыз, яки халықты осылай сабырға шақырғандай болып көрінді. Расында солай ма? Арыстағы апатпен салыстыруға келмейді деген жауаптылар осының өзінде 9 адамның мерт болғанын қаперден шығарып алған сияқты. Хош келі. Өзіміз анықтауға кірістік. Осы орайда әріптесім Әнуар Карбозов жарылғыш заттардың сипаттамаларына назар аударып көрді. Қазір бізге түсіндіріп береді деген ойдамыз. Әнуар, сонымен бұл оқ дәрілер жайында не біле алдың? Назарымыз сізде. Мұқият тыңдап отырмыз. Әнуар, эфирдесіз. Әртес енді қорғаныс министрлігінен ресми түрде жауап ала алмадық. Дәл қазіргі кезде жауапты орган өкілдерінің әрбір журналистке жеке-жеке комментарий беруге мұршалары жетпей жүргені анық. Бірақ жарылған заттарға олар инженерлік оқ дәрілер деген сипаттама беріп, қысқаша ғана қайырған екен. Сонда бұл инженерлік оқ дәрілер дегеніміз не? Кәдімгі снарядтардың айырмашылығы қандай? Википедиядағы ақпаратқа сенер болсақ, оның құрамында жарылғыш және пиротехникалық заттар бар инженерлік қару жарақ құралдар делінген екен. Инженерлік оқ дәрілер жарылыс құралдарына, диверсиялық зарядтарға және инженерлік шахталарға бөлінеді. Дәл осы инженерлік оқ дәрілермен жұмыс істеген кезде мынадай нәрселерді естен шығармаған жөн деп жазылған екен. Оқ дәрілерді лақтыруға, қыздыруға қалай болса солай тастай салуға болмайды. Енді бұл әрине түсінікті жағдай. Жарғыштарды, запалдарды және капсюль детонаторларды орнату және алу кезінде оларды назардан тыс қалдыру болмайды. Мына мәселеге ерекше назар аударғандарыңызды жөн деп санаймын. Толық жабдықталған инженерлік оқ дәрілерді сақтау және тасымалдауға мүлдем болмайды. Біле білсек, әскери бөлімшеге бұл қару-жарақ, яғни инженерлік оқ дәрілердің барлығы Арыс қаласынан алынып келінген. Ал осыдан тұптура 2 жыл 2 ай 2 күн бұрын болған жойқын жарылыстың ел есінен кетпегені аны. Қайырбек, өзің де білесін, тұптура осы уақыт аралығында, яғни 2 жыл бұрын бізде Атамекен бизнес арнасының түсірілім тобы сол жерге барып, бүкіл жағдайды өз көзімізбен көріп қайтқан болатынбыз. Ол жерде кәдімгі зымырандар біздің көзімізден 200-300 метр жерде жерге қадалып жатқанын көз көрген болатын. Инженерлік оқ дәрілерді жарғыштармен, капсюль, детонаторлармен бірге тиісті
қаптамасыз сақтауға және олардың корпустарын ашуға, олардан жарылғыш заттарды алуға қатаң түрде тыйым салынады. Жалпы аталған оқ дәрілер көп жағдайда алдын-ала жарылыстарды жасауға, қарсыластардың ауыр техникаларын тоқтатуға, жалпы жаудың миналарын жарып жіберу үшін қажет дүние. Яғни түсінуімізше, мұнда жарылған заттар, зымырандар құсап белгілі бір нүктеге ұшып барып, сол жерге түсіп, сол жерде жарылмай, тек орында ғана жарылып кете берген екен. Бұған дейін WhatsApp әлеуметтік желісінде кейбір әскери азаматтардың адам өмір үшін бұл жарылғыш заттардың айтарлықтай қауіптілігі жоқ, 10 шақырымға жақындамау керек деген аудио жазбаларын тыңдаған болатынбыз. Бірақ бұл тұста бұл мәселе шындыққа жанаспайтын секілді. Айта кететін жайт, осыдан бірер сағат бұрын қорғаныс министрі Ермекбаев мырза жалпы осындай снарядтар бар, мейлі инженерлік оқ дәрілер дейік, осылардың барлығын сақтайтын арнайы екі қойманы жедел түрде салуға тапсырма берді. Әдеттегідей ауырып еміздегенше ауырмайтын жол іздеу күні бізге қашан бұйырады екен. Әйтеуір бұл жағдайда ешқандай қорқынышты жағдай жоқ дейміз. Арыс апатымен салыстырғанда бұл әлде қайда жеңіл өтті дейміз. Алайда көптеген жауаптылар осы апаттың салдарынан 9 адам мерт болған естен шығарып алған сияқты. Жұрттың ыбырай, біздің министрліктер неге осындай? Осы мәселені біз түсініп болмадық. Қашан осындай апаттарды болдырмай тұрып, олардың алдын алатын жағдайға жетеді екенбіз? Қайырбек, менің бар айтарым әзірге осы. Ануар, сендегі ашу ызаны, нала мұңды, өкпе назды өте жақсы түсініп отырмын. Менің де айтарға сөзім жоқ. Рахмет. Екі жыл бұрын болған арыс жарылысынан кейін тек қатаң сөгіс алып құтылған қорғаныс министрі бұл жолы өз еркімен отставкаға кетуге шешім қабылдады. Мұны Ермекбаевтың өзі айтты. Әзірге арты 9 адамның өліміне әкелген жарылыстың салдарын анықтап, кінәлілерді табуды қалайды. Одан кейін президентке өтініш беріп, орнын босатпақ. 2018 жылдан бері қорғаныс министрлігіне жетекшілік етіп отырған Ермекбаевтың кезіндегі бұл осымен екінші әскери қоймадан шығып тұрған жарылыс. Сонымен қос қойма мен екі жыл бұрын болған арыс жарылысынан кейін тек қатаң сөгіс алып құтылған қорғаныс министрі қандай мәлімдеме жасады? Мұны Құралай Пионер айтып берсін. Байзақтағы жарылыс бұл арыстың жалғасы. Қазір бақпеттерінде жазылып жатқан тақырыптың бірі осы. Бұлай деуге себепте жоқ емес. Өйткені бүгін қорғаныс министрлігі 2019 жылы Түркістан облысындағы нөмірі 44-856 әскери бөлімшеден шыққан жарылыстан кейін қалған қару жарақтың бір бөлігі Жамбыл облысына қарасты Қайнар кентіндегі нөмірі 28-349 инженерлік саперлік бригадаға тиесілі қоймаға жеткізіліпті. Енді дәл осы снарядтар тағы да жарылып тұр. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев суыт қаварды естісімен отставкаға кетуге іштей дайындалған сияқты. Менің қазір ең басты мақсатым ол сол апаттың салдарын жою тез арада. Енді сізді отставка мәселесі қызықтыратын болса, мен осы хабарды естігеннен кейін бірінші минутта өзім үшін шешім қабылдадым. Мен отставка беремін, отставканы сұраймын. Ал қалған жоғарғы басшылық шешеді. Әйтпегенде бұған дейін 2019 жылы арыста жарылыс шыққанда қорғаныс министрінің позициясы мүлдем басқа еді. Отставкаға кетпек түгілі әскери қоймадан шыққан жарылысты табиғи құбылыс деп атап, айды аспанға шығарғаны бар. Ал сол кездегі ұшқан оқтан 7000-нан астам үй бөлініп, 4 әскеридің өмірі қиылған. Оқиғаға себепкер деген айыппен 23 адам сотталған. Арыста жағдай бойынша халықтың кешірім сұрайсыз ба? Ол кінә деп айтуға болмайды. Ол табиғи нәрсе. Әрбір арсеналдың қауіптері бар. Мен кешірім сұрайтын себебін көріп жатқан жоқпын пақа. Президент Қасым Жомарт Тоқаев қорғаныс министрін сол кезде отставкаға жіберген жоқ. Бірақ протоколға сәйкес қатаң сөгіс жариялады. Я как верховный главнокомандующий выражаю неудовлетворение положением дел в Министерстве обороны. Поэтому объявляю вам строгий выговор.
Ендігі жағдайдың қалай өрбетіні белгісіз, бірақ бұл бір министрдің емес жалпы жүйедегі бұлықтың барын көрсеткен кезекті жағдай. Сондықтан Ермекбаевтың кеткенен ахуалдың жақсарып, әскери қоймадағы қауіпсіздіктің қатайып кетпесі түсінікті. Дей тұрғанмен әскерилер арыстан-ақ сабақ алуы керек еді. Ал Байзақтағы жәйтке келсек, жарылыста оқ-дәрі бөлшектер мен қалдықтары жан жаққа ұшқан жоқ деп министрлік мәлімдеме жасап отыр. Онда шамамен 500 тоннадан астам тротил сақталып тұрыпты. 58 жастағы Нұрлан Ермекбаев қорғаныс министрі міндетіне 2018 жылы кіріскен, оған дейін қауіпсіздік кеңесінің хатшысы, президенттің кеңесшісі және дін істер министрлігін басқарған. Құралай Пионер, Виктор Джигер, Сатамекен, Бизнес арнасы. Бұл жойқын жарылыс біраз былықтың бетін ашып бергендей. Жалпы осы оқиға арыстың екінші бөлімі деген айдар тауға келе ме? Бұл жерде кім кінәлі? Адами фактор ма, әлде шенділердің жауапсыздығы ма? Жалпы жаңағына белгілі болып жатқандай, жапа тармағай қашқан жұрт жаппай үйлеріне оралып жатыр. Бірақ мұнда сұрақ өте көп. Тәулік бұрын қауіпті ошақ саналған мекенге қайта бару қаншалықты қауіпсіз? Дәл осы сұрақтарды бүгін мен генерал-лейтенант Қазақстан Республикасының халық қаһарманы Бақытжан Ертаевқа қойып көрмекпін. Бақытжан мырза, ассалаумағалейкум. Сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Енді қайғылы жайт орын алды. Осы орайда мына Байзақтағы оқиға арыстың жалғассыз деуге келе ме? Осыған қалай өзіңіз баға бересіз? Саламатсыз. Әрине, бірінші шын көңілмен мынау марқұм болған сарбаздардың жанұясына, жақындарына көңіл айтамын. Жәнесі ауруханада жатқандардың ертерек жазылып кеткенін тілеймін. Еліміздің президенті Қасым-Жомарт Тоқаев, бас қолбасшымыз біріншіден бастап осы сөрдегі елдің аманшылығын ойлап, өзінің тапсырмасында ертерек соны эвакуация етумен жәнесі тоқтатуды бұйрығын берілді. Бұл өте оңай емес. Себебі біз есімізде арыстағы болған оқиға, нағы бұл қайталайтын өкініштеміз. Әрине, әскерден болғаннан кейін ардагер болсам да мешітте тұрмаймын. Мен әскер сабында талай жыл болдым, соның жақсылығы да, қуанышында да осында қиыншылығына мен бөлісіп тұрамын. Сөйтіп мешітте тұрған жоқпын. Осында жағда болғаннан кейін, осында қарулы күшті күн туғаннан кейін, әрине мен осы программада бармаймын деп айтамадым. Министр мырза, сонымен министр мырза шектеулі бізде. Тікелей айтты. Ол қазір айтып отыр, осы мен орнымнан кетемін, дұрыс емес деп ойлаймын. Министрдің аты министр. Ол кісі мына арыстағы жағдайда болғаннан кейін өз шешімге келіп, мына инженерлік дәрі оқ-дәріні көшіріп, қазіргі мына Байзақ районына алып келу. Ол өте дұрыс шешім келген. Ал сол шешім қалай орындады? Кім оны орындады? Сосын мен ойлымша, министр мырза оған кетуге асықпау керек. Тіпті мынаны ойлап, неге жіберілді, неге бұл оқиға болды деп соған кірісу керек. Екінші, міне жаңа ғана естідім, осы жерге келетқанда президентіміз қазір үлкен бір беделді абыройлы комиссия жіберді. Скляр мырзамен бірге Тараз облысына, Жамбылға деген хабар естідім. Ол мына қазіргі жағдайды тексеруге кетті. Меніңше ол тексеруде өте бір білетін адамдар болу керек, өзінің бір осында жағдайда сапта болған адамдар болу керек. Комиссия құрамына білікті мамандар кіру керек. Білікті әрі мамандар керек. Мен түсінуімше, мен дұрыс түсініп тұрмын, сіздің кезіндегі арыста болған снарядтардың қайнар әскери бөлімше әкелу дұрыс шешім болды, дұрыс түсініп тұрмын? Себебі әр оқ-дәрі өзін жайын білу керек. Бұл қайнар қазір Тараздағы Байзақ райондағы аудандағы жаңағы қойма, ол инженер қоймасы. Сол себептен министрдің бұйрығы бойынша болған оқиғадан кейін арыста сол инженер жаңағы дәрісі мияққа ауыстырды. Мен сізге бір ескі тарихты еске алайын. Генштабтың бастығы кезінде мен арыста болдым. Сонда сүйірден тіке мен күнге звондадым Алтынбай министрі барында. Министр мырза, мына жерді сұмдық. Егерден қазір бұл жерді тоқтатпасақ қиын жару болуы мүмкін. Ол кісі не деді, мен жағдайды уақыт кем айтайын, жағдайды түсіндіріп айтайын, принимай, өзің шешім келді. Шешімді 300 адамды алып келіп, 50 адамды алып келіп, сүйірді химия қылатын бөлдім. Яғни, Құдай сақтасын, егерден осы жарылыста химия қылатын болғанда не болатын еді? Бәріміз кәрімгі жүрді, противогазбен жүрді. Ол, сөйленген Татырау оқиғасы.
Мен Татырауға содан айтын ұрсы, осы Мұхтар Каппаш, Татырауға барып көрейім, яқта не болатын, чоқта жүрегім дұрыс ойламасы деп. Барып қайтты. Самолеттің сұп бардым, түрді звандадым оқысыге. Мұхтар Каппаш, мен ердеді бір оқиға дұрыс болмайтын шығар дедім. Не болды? Бәрі шашылып жатыр, үш нәрсе жоқ ойлаватқан. Сол себептен не істеу керек? Мен айттым, мен қолымда дивизия бастығы болған кезінде марқұм полковник Ткаченко Василий Иванович болған. Сол өте бір білгіш адам соны шақырайын, шебер деп. Соны шақырып, ол кісі үш ай сөрді болды. Сөрді жұмыс істедік бәрін. Соның күн бірақты кейін біз ауысып кеттік, ол кісі мен кеткенген. Ол да кетіп қалды. Сөнінгі өзіңіз білесі Татырауда осында оқиға болды. Сонда тексерген мынау Ертаев Генштаб болды, бұл не істеді деп. Сонда менің жазған бұйрығым бойынша бірнәрсе істемеген. Сол істегенде бұйрық істегенде мұнда болмас еді. Соған қарағанда маған ешкім тиіскен жоқ, сіздің бұйрығыңыз дұрыс болған деп. Яғни орындалмады, адами фактор болып тұр ғой бұл жерде. Егерден сол кезде мен бұйрығым орындалғанда... Енді бүгінгі жағдай болмайды. Егерден мен бұйрық болмаған, мен кәрмейді тұрмас ем. Иә, енді бүгінгі жойқын жарылысын тоғытерін шығарып көрейікші өзіміз. Сонымен бұл жерде адами фактор ма, шенеуніктердің жауапсыздығы ма, әлде алдындағы арыс оқиғасы бойынша Ермекбаевтың айтуы бойынша табиғат құбылысы ма бұл, табиғи апат па? Әр әскери қару-жарақ қоймасының өзінің бұзылмайтын заңы бар. Зона дейді. Зона безопасы, қауіпсіз зона. Запретный зона дейді, жүрмейтін зона. Әр зонаға бөлінеді. Оның 3 километр, 4 километр солай. Соны бір. Екінші, қандай болсын, артиллерия класы болсын, қоймасы болсын, басқа қоймасы болсын, онда өрт шықпайтын нәрсе болады. Қойманың жаңағы контраекциялық қырлар қойылады. Ондай болу керек. Тіпті бәр жағынан келгенде міне көбірет тамыз ғой, не болса осы светке ол электрикті дейміз ғой, жақын болды. Ол өшіріп тұру керек. Ал күнде күндіз қорғау үшін әрең жанып тұру керек. Оның бәрі қолданған шығар, оның бәрі істелген шығар. Сол үшін бағана министр айтты, адамның фактор болуы мүмкін деп. Әрине оны шеткі тастауға болмайды. Я мен айттым ғой, запретный зонда жібермейтін, диверт против, диверт соны қарама қарсы зона дейді. Сонда зона бәрі бар ғой. Бірақ бізде әскери қойма ескі деуге келе ме бұны? Мысалы қараңыз, бізде қорғаныс министрлігіне қорғаныс саласына миллиардта, миллиондап ақша бөлінеді. Бірақ біздегі қоймалардың барлығы ескі деуге тұрарлық. Мынау осы, дәл осы Байзақ районындағы қоймаға шешім келіп, мынау құм, басқа тас биіктерін соғып атқан. Оған ақша бөлінген. Тіпті мен оны білем, себебі мен өзімді звондағам. ПАК деген полковник, мынан ертерек бітіріңдер. Мен енді ардагері болсамда жүрегім осы тоқтамай тұр, мынаған орын таппай тұр. Ертерек бітіріңдер, бигірек бітіріңдер айттым отыр бір жыл бұрын. Енді мақсаты жұмсалған ба ақша? Тексердіңіз бе, барып қарадыңыз ба? Жоқ, енді мен оған кім жібереді? Кім оны мен тексертеді? Мен енді ардагермін, бірақ жаңа айтып кеттім ғой, шетте тұрмаймын. Келім әлі толқымай тұр, осы біраз қапалымын, осындай тоқтатуға болар еді ғой деп ойлаймын. Енді бұл қоймадағы снарядтар қайда сақталуы мүмкін? Тағы да бұл жағдай қайталанбас үшін істеу керек. Мен бағана айтып кеттім. Бірінші генштаб бастап келгенде мен айттым, осы арсеналды, арыс арсеналын ембо полигоны көшірсек, жерде үлкен-үлкен мекемді қоймалар бар. Тіпті оның төңірегінде адам жоқ, ел жоқ. Бірақ мен сөзім батпады-ау. Сонан кейін жаңа айтып кеттім ғой, мына арсеналды арыс арсеналынан бөлу керек. Жаңағы қару-жарақты мысалы 55 миллиметрден жоғары ол артиллерия снаряд дейді, миллиметр жоғары. Сол сонан кейін 20 вагонды жаңағы условно деп айтамыз, 50 тонналық деп. Сосын осының бәрін неғанда мынау арсеналдарды қазір терең ойлану керек. Терең ойлау керек. Тағы да мынау яғни әлде қауіп бар. Бар әлі қауіп. Бір арсеналды емес, базалар бар ғой. Базалар әрбір оқырттың базасы бар. Сон бәрін... Бақытжан мырза, мен сіздің сөзіңізге қарасам, бұл қауіпті сіз бұған дейінде білген сияқтысыздар, сіздер сияқты білікті мамандар. Ондай қауіптің болатын, ондай жойқын жарылыстың болатынын. Қару жарақ бар жерде, дәрі оқ бар жерде, әр уақытта дайын болу керек. Бірақ мынандай жіберту күні түні соны ойлау керек. Енді Ермекбаевтың отставка етуімен бұл жүйе реттеле ме? Қысқа нұсқа айтайықшы, уақыт өте тығыз. Оны
кетем деген сөз менше дұрыс емес. Яғни реттелмей. Бұл кісі аяғына шелістеп, оның қателігін шешу керек. Тіпті кетсе де қателік басқа болмасын деп бұны айтып кету керек. Түсінікті, Бақытжан мырза, сүбелі сұхбатыңызға алғыс айтамын. Уақыт тауып студияға келіп сұхбат бергеніңізге мың алғыс. Шынымен осы Жамбыл облысының жарылысынан кейін ауаға не тарады, радиация тарап кетпеді ме деген сияқты үрей құшағында отырғандар болды. Осы орайда қазгидромет қызметкерлері ауада зиянды заттардың бар жоғын тексеріп жатыр. Атмосферадан азот, шаң, күкірт диоксидтерінің формальдегидпен фторсутектің сынамалары алынған. Сондай-ақ Байзақ ауданындағы тас жол бойына арнайы аппарат та орнатылыпты. Осылайша 5 жерден ауа құрамы тексеріледі. Әзірге бір жерден алынған сынамадан көміртегі оксиді бойынша өзгеріс байқалмаған. Қалған ластаушы заттардың нәтижесі енді белгілі болады. Күнгейде болған апат туралы шетелдік әріптестерімізде жарыса жазып жатыр. Арасында мәселені Ауғанстанмен байланыстырып, жалған ақпарат таратқандар да бар. Олар Кабулден кейін Қазақстанда да жарылыс болды. Даиш шабуыл жасадық деп жауапкершілікті өзіне алып отыр деп жазған. Толығырақ келесі материалда. Оқырман тарту үшін алаулатып-жалаулатып хабар тарата беретін басылымның осы жолғы жарияланымы шектен шықты. Қорғаныс министрлігі жарылыс әскери қоймадағы өрт салдарынан болды деп хабар таратса да, олар Кабулден кейін Қазақстандағы Тараз қаласында жарылыс болды, Даиш шабуыл жасады деп жауапкершілікті өзіне алып отыр деп жазған. Басқа да шетелдік әріптестеріміз біздегі орыс тілді ақпарат құралдарына сілтеме жасаған. Мәселен, Ресейдің РБК-сы қорғаныс министрлігі таратқан ақпаратқа сүйеніп, Қазақстанның оңтүстігінде белгісіз нысан жарылды деген. Ал Нидерландының BNO News ақпараттық порталы болса, жарылыс болған жер Қырғызстан мен шекаралас аймақта орналасқан деп мәселені көрші елмен байланыстырғысы келгендей. Рейтер агенттігі болса, арыстағы жағдайды еске салып, сол кезде Қазақстан 4 азаматынан айырылған дейді. Төтенше жағдай туралы Канада, Пәкістан, Үндістан басылымдарда ақпарат таратып үлгерді. Әзербайжанның Тренд агенттігі әскери бөлімдегі 239 азаматтың қауіпсіз жерге көшірілгені туралы жазған. Еуразия.нет жетекшісі Қасым Жомарт Тоқаев халықты сабырға шақырды деп материал жариялады. Онда қоғам белсенді әлеуметтік желі арқылы жариялаған пікірлері де берілген. Мәселен, Әсем Жәпішева Твиттерде соңғы 10 жылда қару жарақ қоймасында осымен 7 рет жарылыс болды деп жазған. Елімізде бәрі бітіп, мұғалімдер де заңсыз әрекетке баратын болды. Олар нақты қандай жұмысқа әрекеттерге жол берген, осы тақырып төңірегінде шыны керек бағдарламасы әдеттегіде ой толғайды. Бізбен шыны керек студиясынан дәл қазір Нұреддин Бидосов байланысқа шыққалы тұр. Нұреке, армысыз, бұл ақпаратқа не дейсіздер? Ассалау мағалейкім, Қайырбек. Я, мұғалімдер қылмыс жасайды деп кім ойлапты? Я, сонда олар не істеген? Барлығын шыны керекте айтып берейін. Да, отырмыз. Армысыздар көрермен, бәрімізде мұғалімнің тәлім тәрбиесімен өстік. Мұғалім дегенде өте биязы, зиялы, ізгі жанды көз алдымызға келтіреміз. Заман өзгерді ме, әлде адам өзгерді ме, осы күні мұғалімдердің жаман аты шығып жатса, бейжай күй кешіп, әттеген ай деп қаламыз. Шыны керек, мұғалімді қалайша жаманатқа қиясыз, бірақ өкінішке орай мұғалімдерде пендешілікке баратын болыпты. Ұстаздық серттен тайқып, түзі жолдан адасқан мұғалім жайлы шу ауық-ауық әр өңірден шығып тұратын болды. Бұл жолы Түркістан облысынан мұғалімге қатысты адам сенбес қылмыстың басы қылдыйды. Айдың күннің аманында Бәйдібек ауданында қазақ тілі мен әдебиетінің мұғалімі 10 жылды арқалап кете барды. Мұғалімнің басы ірі көлемдегі есірткі саудасына шатылған еді. Мұндай адамның есірткі саудасына ұрынғанын санама сіңіре алмай отырмын. Есірткі саудасына әдетте әбден ысылған кәнігі қылмыскерлер барушы еді. Есірткі саудасымен айналысып жүр деген күдікпен полиция қызметкерлері әлгі мұғалімнің үйін тексерген екен. Тексеру кезінде асханасынан және үйдің шатырынан 3 келіден астам кептірілген марихуана табылған. Жинақталған іс құжаттары айыптау актісімен аудандық сотқа жолданды. Сот үкімімен 47 жастағы бұрынғы мұғалімнің түрмедегі өмірі басталды.
Ал Шымкент қаласында жуырда 350-ге жақын мұғалімнің 3 жылдан бері жалған аттестациялау сертификатымен жалақыларына үстеме ақы алып келген оқиғасы тексеруге алынған болатын. Қаржы полициясы республикалық тестілеу орталығында тест тапсырғандардың тізімін тексерген. Сол кезде Шымкент қаласы мектептерінің көп деген мұғалімі аттестаттаудан өтпеген, тіпті тестілеу орталығына бармаған, жалған мөр басылған құжаттарды сатып алған деген күдікке ілінді. Оған қоса жалған құжат сатып алғандардың үстінен әріптестері шағымданған да болатын. Сөйтіп, мұғалімдерді жалған аттестациялауға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Алаяқтық бабы бойынша сот процесі басталған. Енді Шымкенттегі мұғалімдердің жалған құжатпен үстеме ақы алып келгені анықталды. Алған ақшаларын мемлекетке қайтаруға мәжбүр болып отыр. Бәрінің де аттестациялау сертификаттары жарамсыз деп танылды. Сот процестерінің барысында мұғалімдердің 80% заңсыз жолмен алған ақшаларын мемлекетке қайтарды. Ал 23 мұғалім кінәсін мойындамаған болатын. Алайда олардың заңсыз әрекеттері дәлелденіп, алғанын қайтаруға мәжбүр болды. 23 мұғалімнің заңсыз алған ақшасы 15 миллион теңгеге жуық екен. Жалған құжат сатып алғандардың саны 348 еді. Соның 344-і жауапкер болып, қалған төртеуінің ісі қалалық білім басқармасының арыз бойынша қысқартылды. Жауапкерлер қатарында қалалық білім басқармасының қызметкері мен аттестаттау комиссиясының төрағасы да бар. Ал жалған құжатты жасап сатқандар жасаған қылмыстар үшін заң алдында жауап береді. Жалпы алғанда, мұғалімдердің арасында пендешілікке баратын осы сияқты сәттері болып тұрады. Бұл өкінішті. Тіпті соңғы жылдары мұғалімдердің топтанып ішкілік ішкен, бір-бірімен төбелескен, әріптесін өлтірген, оқушы қызға көз салып әшкере болған оқиғаларда кездесіп жатыр. Ал мемлекет мұғалімнің мәртебесін көтерейік, шығармашылықпен алаңсыз айналысуына жағдай жасайық, жалақысын көбейтейік деп әрекет жасап жатыр. Жекелеген мұғалімдердің ұстаз деген қасиетті атқа кір келтіруі қоғамымыз үшін үлкен сын. Ұлттық құндылықтар мен ұлттық тәлім тәрбиенің, білім ғылымның бастауында тұруы тиіс мұғалімдер осылай етсе, басқалар не істемейді дейсіз. Сондықтан шеберлігімен, кәсібилігіне және мәдениетімен тазалығына ел сүйсінетін мұғалімдерді дайындауға мемлекет пен қоғам күш салса игі, өйткені болашағымыз бала десек, оны лайықты азамат етіп шығаратын мұғалім емес пе? Қайырбек, сөз өзіңізде. Нұрыдин, молданың істеген емес, айтқан істе дейді. Осы орайда сіздің ойыңызды осылай түйіндеуге болатын сияқты. Рахмет, Нұрыдин Бейдос, бізден байланысты болды. Қызылордада Семей полигонының жабылғанына 30 жыл толуына арналған ғылыми танымды конференция өтті. Невада Семей қозғалысына қатысқан азаматтар ядролық сынақтарды тоқтату кезіндегі қиындықтар туралы айтты. Келелі басқосу барысы келесі бейне материалда. Конференция барысында парламент мәжілісінің депутаты Ақмарал Әлназаровамен бірге Семей Невада қозғалысының мүшелері, тарихшылар, үкіметтік емес ұйым өкілдері полигонның бүгінге дейінгі зардаптарын талқылады. Айтуларынша, оқиға жерімізге сансыз қайғы қасірет әкелген ядролық жарылыстарды тоқтатуға негіз болды. Әрі елімізді бейбітсүйгіш ел ретінде әлемге танытты. Біздің жарларымыз мысалға, біздің іште жатыр. Біз оны радиациядан алғанбыз, біздің ұрпағымызға кетеді. Біздің Қазақстанның президенті соны жабуға күш салды, атом бомбасын жаңағы полигонды жабу үшін. Сонан кейін атом бомбаларының жаңағы құтылу үшін еңбек жасады. 29 тамыз елбасы бастамасымен ядролық сынақтарға қарсы күрес күні деп бекітілген. Ұсыныс Біріккен Ұлттар Ұйымы тарапынан үлкен қолдау тапты. Сондықтан тұңғыш президентіміздің сарабдал саясатын жоғары бағалаймыз дейді жиын қатысушылары. Бұл ойға түскен жоқ, өйткені штаб тұрғындары әрбір жарылыс пайызын өтемақы компенсацияланды. Олар керісінше сынақтардың жалғаса беруіне мүдделі. Семей Невада қозғалысына сол жылдары облыстан 10 мың адам қатысқан. Өкінішке қарай бүгінде оның 1 мыңға жуығының ғана көзі тірі. Кезінде біз одан алдында борышымызды сол полигонда өткіздік. Ол служба өте қиын болды, өте құпия болды. Сондықтан кешегі күнге дейін біз айтуға болмайды деген қолғаппен кеткенбіз. Бұл полигонның жабылуы елбасымыздың жемісі. Семей полигонының жабылуы тәуелсіздікке жол ашты.
Танымдық шарада сөз сөйлегендер ядролық сынақтардан ең көп зиян шеккен ел Қазақстан екендігін айтады. Сондықтан да жиында сөз сөйлегендер Семей полигонының жабылуы тәуелсіздігіміздің теңдессіз жеңісі деп тарқасты. Балауса Қасымхан, Жазира Әбіл, Атамекен бизнес арнасы, Қызылордадан. Қазақмыс кен байыту көлемін жылына 35 миллион тоннаға дейін арттырмақ. Бұл туралы корпорацияның стратегиялық жоспарында көрсетілген. Әрине, мұндай көрсеткішке жаңа кен орындарын пайдалануға беру және қолданыстағы шахталарды жаңартудың арқасында қол жеткізбекші. Сонымен қатар, компания объектілерінің қатарына жаңа өңдеу кәсіпорындары қосылмақ. Толығырақ Арнат Дүйсенің бейнематериалында. Ерден Нұржанов ұңғыма бұрғылаушысы. Ерденде өзге мыңдаған жұмысшылар секілді күн сайын өндіріс жоспарын. Нақтырақ айтатын болсақ, артығымен орындауға тікелей үлес қосып келеді. Ол корпорацияның жаңадан ашылған және инновациялық шахталарының бірінде, яғни Нұрғазғанда жұмыс істейді. Өзінің кәсіби шахтерлер күні мерекесін мерейлі 20 жылдық тәжірибемен атап өтпек. Бұл ең алдымен мен ойымша мамандығыма деген сүйіспеншіліктен болар. Ел арасында нағыз ер азамат шахтада жұмыс істейді деген сөз бар. Бір жағынан кейде Қазақстанның гүлденуіне үлес қосып жүргенін үшін іштей мақтаныш сезім болады. Бүгінгі кейіпкеріміз Ерден Нұржанов атап өткендей оның жұмысы ең жауапты және ауыр қызметтердің бірі. Жер астындағы кез келген адам қандай да бір жағдайға ұшырауы мүмкін. Корпорация қауіпсіздік мәселелеріне және техникаларды жаңартып отыруға үлкен көңіл бөледі. Кеншілер жақында ұңғымаларды автоматты режимде бұрғылауға арналған және бағдарламалық жасақтамасы бар Санвайк жаңа бұрғылау қондырғысын алды. Мысалы, шахтаның қауіпті аймақтарында қызметкердің болуы қажет емес, барлығын машина жасайды. Осы ретте шахта директоры Нұрғазған кеніші бойынша үлкен жоспарлар бар екенін жеткізді. Жылдық өнім табысы 4 миллион, 35 мың тонна металл шығарамыз. Рудниктің енді болашақта келешегі зор, өйткені 2003 жылдан бері рудник жұмыс істеп келатыр. Алдағы мақсатымыз 2027 жылға мынау шығыс мыс қорын қосып, осы рудникті 4,5 миллион көрсеткішті 6,5 миллионға көтереміз бе деген ойдамыз. Сол табыста жұмыстар жүріп жатыр қазір. Айта кету керек, шахтада 700-ден астам адам жұмыс істейді. Алдағы 3 жылда Қазақмыс 1200 адамға арналған жаңа әкімшілік тұрмыстық кешен салуды жоспарлап отыр. Осы ретте Нұрғазған өндірістегі жұмысшылармен мақтанады. Өйткені шахтерлер күні қарсаңында шахтаның бірнеше жұмысшылары ведомстволық наградалармен марапатталмақ. Арнат Дүйсен, Бағлан Бегайдаров, Ермахан Әбдікермов, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанды облысы. Қызылорда өңірінде күрішке орақ түсті. Егін жинауды алғаш болып таң ауылының еңбекшілері бастады. Су тапшылығына қарамастан аймақта дән бітік шықты. Облыс әкімі дала қосындағы алғашқы орақ салу рәсімінің басы қасында болып, Жалағаш, Қармақшы аудандарындағы жаңа алаңдардың ашылу рәсіміне де қатысты. Сыр өңіріндегі серпінді істер жайлы әріптесім Балауса Қасымхан жалғастырады. Биыл өңір диқаншылары егіннен мол өнім алу мақсатында 100% жоғары репродукциялы тұқымдар сепкен. Егістер кезінде тыңайтқыштармен қоректендіріліп, арам шөптерге қарсы өңдеу шаралары жасалған. Осында еселі еңбек нәтижелі болып, өніміміз бітік шықты дейді шаруалар. Биыл 3,5 мың гектар құрша алқабын орналастырдық. Лидер сорты. Құдай қаласа 75 центнерден өнім аламыз деп межелеп отырмыз. Және де әртараптандыру жөнінде жүгері 70 гектарға, 100 гектарға бидай орналастырдық. Өнім бөтен емес, бидайды жинап алдық. Сонымен қатар ауданның білім саласында да жүйелі жұмыстар көп. Мәселен, математика, физика, химия кабинеттерінің материалдық техникалық базасын жаңарту жұмыстары қолға алынған. Одан бөлек 53 миллион теңгеге жаңа оқулықтар келіп тұр. Оқу жылында 20 мектепке 7175 бала қабылданатын болса, оның 716-сы бірінші сынып оқушылары. 18 миллион қаржыға жай жөндеу жұмыстары жүргізілген болатын. Екі мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қазіргі таңда осы 118 мектепке 33 миллион қаржы бөлініп, күрделі жөндеу жұмыстары аяқталу үстінде. Сонымен қатар мектептердің санитарлық талаптарға байланысты ауданның барлық сабақ беретін ұстаздары 97% қазір вакцинацияланған. Өңірдегі егістерді көруге асыққан облыс әкімі Гүлшара Әбдіхалықова одан соң Қармақшы ауданына қарасты жаңа жол ауылына жол тартты. Мұнда тұрғындарға арналған демалыс орны бой көтерген. Әуенмен тербеліп аққан субұрқақтар, жаттығу тренажерлары, аспанмен таласқан бәйтерек барлығы бір-бірімен үйлесім тауып тұр. Ал Жосалы кентінен рәміздер алаңының ашылуы әсіресе жас жеткіншектерге ерекше қуаныш сыйлағандай. Өзімізде ерекше сезім болады.
ол біздің елдігіміз, біздің тәуелсіздігіміздің осы арқасында деп ойлаймын. Осылайша шараға атсалысқан әрбір тұрғын ұлт құндылықтарын ұлықтаған өлкені мақтан етеді. Балауса Қасымхан, Темірбек Кәкімов, Атамекен Бизнес, Қызылордадан. Маңғыстау облысының тұрғындары екпе алуға құлықсыз. Бұған вакцинациялау бойынша өңірдің республикада көш соңында қалуы дәлел. Екпе салдыруға жарамды халықтың тек 38% егілген. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері, мұғалімдер және медицина мамандары екпе алудан алдыңғы шепте. Алайда бизнес саласындағылар арасында белсенділік жоқ. Мәселен, өндірісте жұмыс істейтіндердің 13%, сауда және тамақ өнеркәсібіндегілердің 11% ғана екпе алған. Осы мақсатта өңірлік кәсіпкерлер палатасы бизнес өкілдерімен кездесіп, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде ұжымдарын вакцина салдыруға көндіру үшін көмек сұраған жағдайлар да тіркелді. Ашық қосымшасына қосылған бизнеске біршама жеңілдік бар екені мәлім. Мұндай нысандар сенбі және жексенбіні қоса есептегенде түнгі 12-ке дейін жұмыс істей алады. Ашық көшбасшыларына түнгі 2-ке дейін жұмыстарын жалғастыруға мүмкіндік бар. Ортақ талап, барлық қызметкерлер екпе салдырған болуы тиіс, ал келушілерде жасыл түсті белгіні көрсетіп тұруы керек. Және соңғы ақпарат. Токио төрінде паралимпиада ойындары жалғасып жатыр. Қазақстан құрамасының қоржыны тағы бір жүлдемен толықты. 60 келіге дейінгі салмақта татамиге шыққан дзюдошы Әнуар Сәриев күміс жүлдені қанжығасына байлады. Алдымен отандасымыз жартылай финалды Венесуэла елінен келген Маркес Бланкомен белдесті. Жекпе-жек барысында қарсыласынан айласын асырған жерлесіміз иппон әдісімен жеңіске жетті. Финалда Әнуар Сәриев Әзербайжан елінің өкілі Вугар Ширилинемен бас жүлдені сарапқа салып, ұпай санымен есе жіберді. Айта кетейін, байрақты бәсекенің алғашқы күні құрама қоржында алтын жүлде түсті. Пара пауэрлифтинг жарысына қатысқан Дэвид Дегтяров бас жүлдені ұтып алды. Күннің басты жаңалықтары осындай болды. Зейін көріп тыңдағандарыңызға рахмет. Еске салайын, ғаламтордағы сайтымыз inbusiness.kz, әлеуметтік желілерде ресми парақшаларымыз бар. Кіріп оқып жүріңіздер. Тіркелуді ұмытпаңыздар. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін деген тілекпен мен өздеріңізбен қоштасамын. Жақсылықта жолығайық.